қаралы оқиғаға байланысты халық шағын шетелден көңіл айту келіп түсіп жатыр. Олардың арасында Түркия, Ресей, Қытай сияқты бірнеше елдер бар. Қытайдан көңіл айтқан белгілі тұлғалардың бірі Яо Пейшен. Ол кезінде ТМД елдерінде бірнеше жыл жұмыс істеген белгілі дипломат. Яо мырза Қазақстанда 4 жыл бойы елші қызметін атқарған. Қазір Қазақстаннан Шалғайда болса да, бауыр тартып алған қазақ елінің жаңалықтарына құлақ түріп жүреді. Адам шығынына келген ұшақ апаты туралы қаралы хабар қатты мұңайтып кетті, дейді Яо Пейшен мырза. Қазақстанда қайғылы оқиға болды дегенді естігенімде қатты күйзелдім. Мен үшін бұл орны толмас қасірет. Қазір апаттың мән-жайы зерттеліп жатыр, дейді. Бұл істің басын ашуда сәттілік тілей отырып, қазақ халқына қаза болған азаматтардың жанұясы мен туған туыстарының қайғысына ортақтасып көңіл айтамын. Баршаңызды сабырлыққа шақырамын.